Жамбыл Алшынбай, ақын, Евразия ұлттық университетінің түлегі, Шабыт халықаралық шығармашыл жастар фестивалінің Гран-при және Президент кубының иегері. Құлан ауған жыр жинағының Алаш арыстары анықтамалық Нисап-Неме Сұлтан Сыдық ғылыми түсінігімен аударма авторы. Қазақстан Республикасы Президентінің баспасөз қызметі консультанты. Біздің мына қоғамдық өмірде әдеби ортада бір қате түсінік қалыптасқан. Шекараның ар жағындағы адамдардың бәрі 32 жылы қашып бара салған сияқты. Жоқ, менің аталарымның ол жақты қоныс еткеніне 350 жыл болды. Кезінде Абылай ханның жарлығымен барған олар. Судың бас сенікі болмай, жер сенікі болмайды деген немен тапсырмамен Іленің, Ертістің, Емілдің басын алу үшін барған. Және ол жерде қазақтың өте үлкен мәдениеті болды. Қазірде енді қазір тағдыр қыл үстінде тұр дегенмен осы Қазақ республикасындағы қазақтардан кейінгі қазақ халқының ең үлкен мәдениеті сол Қытайдағы, Шығыс Түркістандағы қазақтарда. Ол жерде өте үлкен әдебиет бар. Кәдімгі әлемдік деңгейдегі мықты жазушылар бар. Кезінде алаш қайраткерлерімен дізе қосып жұмыс істеген, баяғыдан елшілдікке ұмтылған сондай ел бар ол жерде. Кезінде Кенесары хан қан тағына отырған кезде де сондағы қазақтар ханның сыбағасын жіберіп, біз Кигіз зорлықты алаштың қанына бағынамыз деп жазған хаттар әлімге дейін архивте нұсқалар сақталып тұр, менде де бар. Ал алаш орданың азаматтары қазақ газетіне біз қазанда бір баспа сатуға бір баспа қойылып тұр, бағасы 42 мың сом екен. Бізбен ноғайлар таласып тұр, тездетіп ақша жинап алмасақ ноғайлар алып кететін түрі бар, сондықтан алаштың азаматтары көмектесіңдер деп 15 жыл қазақ газетіне мақала шығарған кезде ең алдымен сондағы іледегі қазақтар соған ақша жіберіп сол баспаның алынуына көмектескен. Сондықтан тоо қазақ хандығының заманынан бері қартай үзілмей келе жатқан биік дәстүр, қазақтың ең үлкен бөлігі сол жақта жатыр. Рас, Қытай қазақтары мекендеп отырған байтақ дала ежелден ақ қазақ ұлтын құраған ру тайпалардың атақонысы. Мұны Қытай жазбаларының қайғайысы да терістемейді. Ербол Алшынбай ол жақта үлкен мәдениет болумен қатар Құлжа, Шәуешек қалалары біздің Семей, Торғай сияқты мәдениет пен өнердің ошағы болғанын айтады. Онда қазақтардың өнерге деген, білімге деген құлшынысы бөлек, тіпті қазақ даласындағы ең алғашқы өнеркәсіп, ең алғашқы завод сол Іле өңірінде салынды. Ол Нүктебек байдың былғары өңдейтін және былғардан киім тігетін завод екен. Құлжа қаласында сол Шығыс Түркістан қазақтарының арасындағы ең үлкен кітапхана, ең бай кітапхана болды. Ол жерге осы қазақ елінің күллі мерзімді басылымдары, жаңа шыққан кітаптары бәрі баратын. Біз содан оқыдық. Мысалы, мен Жұмекенді де, Есенғалиды да, Жұматайды да, Өтежанды да, күллі қазақтың маңдайына басқан классик ақындарын сол Құлжада оқып, Құлжада жаттадым. Біз тіпті Крил жазуымен келген кітаптарды сол университеттің кітапханасынан алып шығып, қолымызбен түді жазуға қотарып, сосын оны бір-бірімізден көшіріп алып, таратып оқитынбыз. Сондықтан ол жақта өнерге, білімге құштар үлкен қазақ халқының өте потенциал жоғары бір бөлігі бар. Мысалы, мына қазақ бабалар сөзі деген 100 томдық бар ғой. Соған сол Шығыс Түркістан қазақтарынан 15 том фольклор қосылды. Бірақ ол Шығыс Түркістан қазақтарының фольклорының 5-тен 1 бөлігі ғана. Бізде өте ол жақтағы қазақтарда өте үлкен мәдени мұра бар. Өкінішке қарай біз сол мәдени мұраны игеріп, қазақтың рухани қазынасына, байлығына қоса алмай жатырмыз. Өзінің арғы бергі тарихын әрбір халық өз жазуы тиіс.
жат идеологияның жетегінде кете беруге болмайды. Ұрпақтың рухын оятып, ұлттың жадын жаңғыртуға мүмкіндік беретін дүние ұлттық мүдде тұрғысынан жазылған шежіре ғана. Мұны мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы айтқан еді. Рас, қазақ аса ауыр тағдырды бастан кешірген халық. Тарихтан алар сабағы да мол. Ербол ақынның бастарманы қазақтың амандығы. Ата дәстүрімізбен ән жырымыз, бірлігіміз, жарасымды ағайынгершілігіміз, шаңырақтың шырқы мен мән мазмұны, аталы сөздің парқы жоғалмай, осылар халқымыздың мәңгі серігіне айналса екен деп аңсайды. Замандастарымызды бір тұтас ел болуды мұрат етуге шақырады. Түркінің табаны, тағаны негізі өзегі қазақ. Әлихан Бөкейхан айтатын, анық түрік затты қазақ тілі, анық түрік затты тіл ол қазақтың тілі деген сондықтан. Күллі түркінің мәдениетінің, өркениетінің негізгі ядросы қазақ халқы. Фирдосидің шахнамасында Рүстем Зорап өзінің ар жағындағы арабтарды қорқытады. Каспийдің арғы бетінде қазақ деген халық бар. Олар миллиондаған әскер шығаратын жебелері күннің түбіне дейін жететін өте жауынгер халық. Олар бізбен одақ. Біз соны шақырып сендерді жеңеміз деп қорқытады. Ал шахнама бұл 900 мыңыншы жылдары жазылған кітап. Сол кездің өзінде қазақ деген атау бар еді. Біздің жалпы таным түсінігіміз қызық қой. 1456 жылы қазақ хандығы құрылған кезде сол 5-6 сұлтан мен 7-8 би отырып ақылдасып мемлекетімізді қазақ деп атайық деп қазақ деп атап, содан кейін күллі халыққа енді сендер қазақсыңдар деп бәріміз сол 56 жылғы жаздан бастап қазақ болып кеткен сияқты қабылдаймыз. Ал қазақ деген атаудың тарихы өте тереңдер, мыңдаған жылдарға кетеді. Ол күллі даланың культіне айналған. Сондықтан осы атауды қойған кезде осы атаудың айналасына күллі халық бірікті. Ақынды қазақ тарихы, қазақ хандары деген тақырыптар аса қызықтырады. Қазақтан асқан ұлы халық жоқ. Тіліміз бай, тарихымыз тереңде. Әлі зерттелмеген тұстары, жазылмаған тұлғаларымыз көп екенін айтады. Иә, әр ақын қайталанбас құбылыс. Ол Құдай берген дарынды жүрегінен шығарып, қалың жұртшылыққа беретін мырза һәм адамзаттың асылы. Ақын ой толғаушы, не нәрсені де тереңнен көріп отыратын сұңғыл адам. Ол керемет суреткер, шешен. Менің бір әдетім бар. Мен кітап оқыған кезде де бір кітап оқымаймын. Бірнеше кітапты қатар оқимын. Ана кітаптан зеріккенде мына кітапқа ауысамын. Бір жолда үш кітап, екі кітапты қатар оқитын әдетім бар. Жұмысты да сондай. Мына қолжазбалар орталығында Қасым ханның әйелінің кітапханасынан алынған бір ескі қолжазба бар екен. Оны Францияның ұлттық кітапханасынан көшірмесін алдырған екен. Қасым ханның ордасында өте үлкен кітапхана болған. Ол кітапхананы өзінің әйелі Айша бегім басқарған туралы сол кітапта, сол кітапқа жазылған түсініктемеде тұр. Мен қазір сол кітапты Шағатайдан қотарып жатырмын, қазақшаға. Қотарам, содан кейін ғылми түсініктемелерімен Нәсәпнама Сұлтан Сыдық құсатып шығарам. Және сол жерден тағы да авторы белгісіз дәфтер Шыңғыснама деген кітапты алдым. Соны да жасап жатырмын. Үшіншісі Днепрден шыққан жын деген баллады жазып отырмын. Адамзат баласы қашанда алға қарап, алдағы күндерге көз салып өмір сүреді. Оның ішінде қаламгер қауым үшін үмітіңді үкілеп, арманыңды аялап, түрлі толғаныстарға бару мәңгілік аманат сияқты. Осындай үлкен миссия арқалаған ақын ардың ісінен алыстамайды. Махамбеттің айтатын, қу толағай бастанбай, темір қазық жастанбай, алты-малты ас болмай, түн қатып жүріп түс қашпай, өзіңнен туған жас бала сақалы шығып жат болмай, ерлердің ісі бітер ме деген. Ердің елінің алдында атқаратын міндетінің бәрі арының алдында атқаратын міндет. Сондықтан ардың ісі дегеніміз азаматтың өмірге келгендегі миссиясы болу керек деп ойлаймын. Ол жерде біреу әдебиетші болар, біреу басқа болар,
Bırak kim arının altında, Allah'ın altında, yılının altında bir ticaret olsa, sol arının üstünde bu adalat kargan bolat diye böyle. Talay talay obalarda şanjıtkan, taularda da vaxt koy kalgıtkan, molalarda karatuman kalgıtkan, kalalarda soru bir akım jıtkan, soru bir akım jıtalmağın kala bar, karatuman otalmağın nala bar. Мың жыл бойы жел кемірп жақпаған, мың жыл соққан екпініне ықпаған, қадау-қадау мұнара бар далада, соның биік басына шық жанаға. Күңіренген тыңда желдің дауысын, сол үүлден ағырар ма жаншың? Қазақта бір керемет дәстүр бар. Бұл тіптана не? Қазақтың әлеуметтік институттарының бірі. Ағалық институт. Ана Батыр Баян поэмасы бар ғой Мағжанның. Сондағы кімнің Баянның өзінің інісі Ноянға жасағаны былай драматургиялық тұрғыдан өте қиын нәрсе болғанымен бұл ұлттың әдеп кодекс тұрғысынан алғанда дұрыс нәрсе. Қазақта ағаның қолынан інін ешкім ала алмайды. Мен енді жалпы ағадан жолы болған адамын, қазақтың маңдайына басқан адамдарының көбі ағамыз болды, әкеміздей болды, көп қамқорлығын жасады. Енді оны өзіңізде көріп, біліп жүрсіз ғой. Бірақ мен бұны ағадан көрген қамқорлықты алдымыздағы ағалардың аманаты деп қабылдаймын. Біз сол аманатты алып, кейінгі інілерге тапсыруға міндеттіміз. Ағадан көрген қамқорлықты, жақсылықты біз өзіміздің кейінгі інілерімізге көрсете алсақ, соларға біз аға бола алсақ, бұл сабақтастық деген сол. Құдай жеткізсе. Біздің де қазіргі қазақтың өзімізден кейінгі біздің де қартайып тұрғанымыз шамалы ғой дегенмен біздің соңымыздан да жастар өсіп келе жатыр және ол жастар біздің көңіліміз тоғайтады. Қазақтың қазіргі жастары өте мықты, жан-жақтылы әдебиетшілерде көбісі білімге, өнерге құштар, бірнеше тіл біледі, талапты. Олардың екпіні бізден әлдеқайда күшті. Мен олардан көп үміт күтемін және өте жақсы інілерім бар. Қазақтың аға деген сөзінде бір жылы шуақ, ерекше қасиет бар. Ағалар болмысынан, сипатынан әрқашан көктемдей көңіл кеңдігін сезбейтін кезіміз болмас. Жолында жақсы ағалар көп жарасқан адамның жолы болғыш келеді. Ербол Алшынбай ағалыққа адалдық мен тазалық ақ пейіл ғана тән екенін айтады. Жалпы адамзатты адал болуға отанын, елін, жерін, ана тілі мен дәстүрін сүйбеуге шақырады.